Birinciden елдердин баары опера көрөмүз деген кезде сол жаңагы бурунга энчилер солар орундайтын чыгар деп ойлойт. А бирок биздин осы Жумбак кыз операсында кыл жаштар орундайтына. Сонун өзү биринчиден, экинчиден осындай операны осындай жогору деңгээлде орундалатын жаңа музыкалык чыгармаларды жаштардын орундоонун өзү ул шында да биздин элимиз үчүн үлкөн бир кубаныч, табыс деп айтууга болот. Өйткөнү әнші көп, ал екінің бірі операны алып шыға алмайды. Сонысы қуантады, соның кейінгі бұл енді жарты ғасырдан кейін қайтадан сахнаға оралған опера, сондықтан өткен аңыз болғанмен әдемі аңыз, осы махаббат пен адамгершілік, туған елге деген сүйіспеншілік, бұл үлкен патриоттық қойылым деуге болады. Міне осыны өздеріңіз көріп куә боласыздар. Бүгінгі әлем өзгеріп жатқан кезде шынында да қазір біздің жастарымыз өте ақылды. Қазір енді біздің жастарымыз келіп көріп отанға деген сүйіспеншілік қандай, еліне жеріне деген мынау әдемі соншама бізге Құдайдан бере салған керемет жерімізді қалай қорғау керек, қалай сүю керек, соны білу үшін, өзінің туған елінің бағасын білу үшін осы операны келіп көріп үлкен оқиғаға куә болу керек. Көрермендерімізге айтарымыз, ел аман жұрт тыныш болсын. Осындай қуанышты сәттерді бірге өткізу үшін, керемет сахналық қойылымдарды көру үшін Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театрына келіңіздер, қош келдіңіздер дейміз. Әрине, енді жаз айына, маусым айынан бастап біз дайындықты бастап кеттік. Алдағы уақытта концертмейстер мен сосын барып режиссер Асхат Маемиров келіп, сол кісімен жаңағы сценический жұмыстарды бастадық. Одан әрі хормен бірігіп, оркестрмен бірігіп дайындықты жүргіздік, өткіздік. Әрине, әр қойылым піскенше, әр қойылым туынды туғанша бір нәресте сияқты ғой. Жаңағы жанымызды жеп, кәдімгідей бір дайындалып, жаңа енді айтып жатыр ғой басшымыз, реніште болды, жаңағы түсініспеушілікте, енді ол жаңа процесс болғасын әрине болады. Бірақ мен ойлаймын, ең бастысы ол мына соңғы нүкте. Сондықтан мына 21-22-сі болатын Сыдық Мұхамеджановтың Жұмбақ қызына мен барлығыңызды құрметті достар шақырамын. Өте қызықты спектакль болады, өте маңызды қазағымыздың тарихында ойып тұрып орын алған жұмбақ тасымыз жайында опера болмақ. Сондықтан келіңіздер, көріңіздер. Ардақты біздің Сәкен Сейфуллинді құрметтейтін біздің дана халқымыз, қазақ халқымыз келіп осы жерден бір тарихи сәттің куәсі болуларыңызға біз шақырамыз. Бұл жерде махаббат та болады, драма да болады, лирика да болады, трагедия да болады. Сондықтан барлықтарыңызды асыға күтетін боламыз 21-22 күні. Кездескенше достар. Енді бұл қазақ халқының, еліміздің тарихы жөнінде болған соң мен ойлаймын, бұл жерде жас буында үлкен аға апаларымыз, ата әжелеріміз келсе бұл спектакльге. Өйткені қазақ дастаны, қазақ эпосы қозғалынып жатыр бұл операда. Сондықтан жас буында, үлкен буында келсе мен ойлаймын, өздерінің бір ойында жүрген бір сұрақтарына мүмкін жауап алады деп ойлаймын өз басым. Сондықтан барлықтарыңызды шақырамыз біздің театрымызға. Махаббатты түсінетін жастар болатын болса келіңіздер. Жұмбақ қыз операсы Сәкен Сейфуллиннің Көкшетау поэмасының негізінде жазылған. Сондықтан Көкшетау поэмасында қазақтың бір ұлттық құндылығы жатыр, тарихы жатыр, бір эпостық ерекше мінезі, табиғаты жатыр. Сондықтан ұлы композитор Сыдық Мұхамеджанов сол Сәкен Сейфуллиннің Көкшетау поэмасының қаймағын бұзбай керемет етіп автор ретінде, композитор ретінде ғажап туынды тудырған Жұмбақ қыз арқылы. Жұмбақ қызда Абылай хан дәуірінің шындығы бар, көркемдік шындығы бар. Абылай хан дәуіріндегі адамдардың бір біріне деген қарым қатынасы, ең бастысы осы кейіпкердегі сол жұмбақ тасқа айналып кететін жұмбақ қыз нәзіктің адаққа деген махаббаты, оның бойындағы тапқырлық, ақыл парасат, әдемілік, сұлулық, осының барлығы керемет тамаша ариялармен, хор партияларымен өрілген әдемі билер бар той сахнасында. Жалпы опера жас ұрпақтың санасына
әсер ететін көптеген идеяларды, көптеген бір өміршіл дүниелерді ұсынады. Оның ең біріншісі ел болам десең бесігіңді түзе деген ұстанымды ұстанады. Яғни алтын бесік туған жеріміздің әрбір тасын, әрбір көлін, әрбір тауын әңге айналдыра білу, бұл меніңше үлкен суреткерлікпен, үлкен композиторлық талантпен келетін дүние. Сондықтан ең бірінші осы өскелең ұрпаққа осындай бір тәрбиелік, тағылымдық, танымдық дүниелерді айтқымыз келді. Қасиетті жұмбақтасты, оқ жетпесті, бурабайды аялай білу керек, құрметтей білу керек. Жалпы жас ұрпақ ұлы даланың қадір қасиетін әрқашан биік ұстап, сол елдік олардың бойында отаншылдық сезім, ұлттық рух әрқашан биік болу керек. Бұны опера осындай дүниелерге үндейді, осындай бір тақырыптарды, идеяларды арқау етеді. Сондықтан меніңше жұмбақ қызы арқылы біз ұлттық кодтың бір кілтін ашқандай болдық деп есептейміз. Рухани өзегімізге, рухани тамырымызға қайтадан оралдық. Себебі осы қойылымда халықтық толғау термелердің негізіндегі ариялар бар, бұл жерде жоқтау бар, бұл жерде махаббаттың әдемі әуені бар, бұл жерде керемет ұлы даланың салтанаты бар. Сондықтан 21-22 күні сағат 18:00-де Абай атындағы ұлттық опера театрының сахнасында өтетін Сыдық Мұхамеджановтың «Жұмбақ қыз» операсында кездесейік.